Адасып, шегарасып, Сирияға барған қандастарымызды әкелдік деп, жар салып, қуаныпты жатырмыз ғой. Ал әлеуметтік желілерде осы отанын сатып кеткендерді қайта келудің қажеті қанша еді. Мемлекеттің қаржысын текке шашып жатқан жоқпыз ба деген пікірлер жазылып жатыр. Расында, саубасына сақина тілеп алғандар үшін тәуекелге барудың қажеті бар ма? Не себепті олар соғысқа барып, өздерін ғана емес, бүкіл отбасын оққа байлады. Бұлардың санасын улаған, көкейлерін тескен, тек көк қағаз ғана ма, әлде соқыр сенім бе? Көпшіліктің көкейіндегі осы сұрақтарға саясаттанушы, терроризм және экстремизм мәселесін терең зерттеп жүрген сарапшы Ерлан Қарин жауап береді. Ерлан Тынымбайлы, мына Сирияға адасып барып, сосын аңырап қалған қазақстандық азаматтарымызды елге қайтардық деп қазір бәріміз жазып жатырмыз, айтып жатырмыз. Бірінші мәселе, бұл үлкен саяси мәселе, қалай шешілді бұл мәселе? Осындай соғыс жүріп отқан ыстық нүктеден азаматтарымызды қалай алып кеттіңіздер? Сирияда қазір бірнеше әртүрлі қарулы топтар өзара қырқысып жатқанын айтпағанын өзінде Сирия конфликтінің төңірегінде бірнеше мемлекеттің мүдделері қайшыласып жатыр. Қарамайшылыққа түсіп тікелей қақтығысқа барып отырған жағдайда бұндай операцияны жүзеге асыру үшін жауласып отырған бірнеше күштермен, бірнеше жақтармен контактіге бару мүмкіндігі қажет. Мәселе сонда болып тұр, саяси мәселе қалай шешілді? Тек қана бір елдің көмегіне жүгіне салып, бұндай операцияны жүзеге асыру мүмкін емес. Себебі жаңағы Сириядағы конфликтіде бір елдің қауқары жетпейді. Ол жерде бірнеше үлкен алпауыт мемлекеттер, алып мемлекеттер, державалардың тікелей қақтығысы отыр айтпаған өзінде, сол көршілес мемлекеттердің өздерінің әрқайсында әртүрлі мүдделер, сол мүдделге бір-біріне қайшы келіп отырған тұста, бұндай операцияны жүзеге асырудың ең бірінші алғышарты ол біздің мемлекетіміздің сыртқы саясаты, біздің барлық мемлекеттермен тең дәрежелі сенімді қарым-қатынасты орната білгендігіміз. Осының арқасында ғана бұндай үлкен операция жүзеге асып жатыр. Әрине, өте қиын, өте қатерлі, әскерлердің қатысуын талап еткен өте күрделі қауіпті іс-шара болса да, түпкі мақсаты гуманитарлық, гуманистік, яғни әйелдер мен әсіресе балаларды. Біз қанша балаларды біздің құзырлы органдар алып келді елге? 30 баланы. Осы жусан операциясы барысында 47 азаматымыз елге келді қайтадан туған топырағына. Әлі де 800-900-ге жуық азамат бар дейді ол жақта. Оның 500-ге жуығы балалар дейді. Осы қазан айында осындай бір үлкен іс-шара өтіп, сөз жүрде бір айтқаныңыз бар еді. Жалпы Орталық Азиядан 5000-ға жуық азамат сол Сирияға кеткенде. Енді мақұл, енді өзге елдерді қоя берейік, өз еліміздің азаматтарын осындай қадамға баруына, осындай кетіп қалуына не себеп болды? Не түрткі болды? Бұлар расында да тек қана көк қағаз ба, көкейін тескен жоқ, әлде діни сенім ба, соқыр сенім ба? Бұл не? Себептер әртүрлі, бүкіл әлемге тікелей қатысы бар үлкен мәселе. Себебі жалпы Сирия мен Ирактағы конфликтіге 80 мемлекеттен 30 мыңнан 40 мыңға жуық азаматтар барып қосылған. Яғни бұл Америка, Еуропа елдері бар, ТМД елдері бар, Орталық Азия, оңтүстік шығыс Азия, тіпті жаңағы Тайвань, Корея, тағы басқа сияқты елдерден барып қосылғандар бар. Тек қана діни сипат үшін ғана емес, мен әдейі сол елдерді атап отырғаным да сол. Әрбір елдің бірақ жағдайы әртүрлі, әрбір кеткен азаматтың да себебі бірақ әртүрлі. Кейбір азаматтар болды, олар жаңағы қызық көріп соғысты. Барып қатысып қайтамыз деп ойымен кеткендер де болды. Сол Еуропадан тамадан бізден саяхаттап қайтқан сияқты ғой. Олар үшін біздерден де сондай мен кеткендер болды. Қызық көріп. Мысалы. Ақша үшін кеткендер де болды. Сондықтан біз шамамен бірнеше топқа бөлеміз, алданып кеткендер, саналы түрде соғысуға кеткендер болды. Мысалы. Сондықтан
әрбір жағдай әртүрлі. Еріп кеткендер болды. Сана жаңа әйелдерді айтып отырмыз ғой. Олардың бір қатарлы алданып кеткендер. А діни сеніммен кеткендер бар ма? Діни сеніммен әрине кетеді. Ол жақта жаңағы мұсылмандар үшін ең бір қолайлы, ең бір сондай бір жер мемлекет екен деп кеткендер болды. Деп есептеледі енді. Есептеледі. Білмейтіндер сол. Ал бірақ барғаннан кейін көздері жетеді. Барып алып, келесі күні көздері жетіп, алданғанын сезіп қайтып келгендер болды, бірақ ол жаққа бару оңай, қайту қиын. Қайтамын дегендерін бәрін дезертир деп атып тастайды. Сосын амал жоқ қалады. Немесе келгенде олардан видео тарататындар сол ғой, көбісі білмейді. Олар келеді, келгенде жаңа қолдарына қару ұстатып, жаңағы видеоға түсіреді, үндеу жасатқызады. Олар соған мәз болып видеоға түседі, фотоға түседі, сосын оны әдейі жариялайды. Әлеуметтік желілерге. Бұл тарап кетті. Сіздердің елдеріңіздегі қауіпсіздік органдары енді сіздерді танып біліп отыр. Барсаңыз бірден қамайды. Енді кетсеңіздер қамаласыңдар деп. Амал жоқ. Құдалауға. Екі оттың ортасында қалады. Екі оттың ортасында қалып, ең соңында өлім, бастан өлім кеткендері болды. Сондықтан әрбір жағдай әртүрлі. Көпшілігі енді алданып кеткенде. Біраз айтады ғой, біз барамыз, таңғаламыз дейді. Қасымызда жүрген адамдар ішімдік ішеді, темекі тартқанда айтып барған өзінде. Тіпті жаңа таңертең намазға тұрмайды, жұма намазға да қатыспайды. Мына кешегі алып келген елге қайтарылған әйелдер мен жаңа ер азаматтар болсын, жаңа балалар болсын, олар бір басқа бір елдердің үкіметтің, сол жақта жергілікті үкіметтің қолдарына түскен азаматтар емес. Олар өздерінің басқа бір екінші бір топтың, басқа бір топтың қолына түскендер. Міне сол бар жағдай осы. Яғни ешқандай да бұл шын мәнінде өздерінің үгіт насихатын айтып жүргенде қасиетті соғыс жихад емес, ал бір-бірінің есебі айырысу, басқа бір мүдделер үшін. Өзгелердің мүдделері үшін. Өздері білмеуі мүмкін ол. Өздері біреуі біледі, біреуі білмейді, біреуі мойындағысы келмейді. Кім мойындайды? Бостан бос басқа біреулердің өзгелердің мүддесі үшін өліп жатқан. Ашын мәнісінде солай. Әлеуметтік желілерді өзіңізде байқаған шығарсыз. Бұлар отанын сатып кетіп қалғандар. Не үшін әкелді мемлекет осынша шашылып оларды деген пікір бар. Жалпы енді осы мәселені басқа қырынан қарайықшы. Осы азаматтарымыз сол жаңағы соғыс болып жатқан ошағында, Сирияда болсын, қалды деп есептейік. Мейлі біз қандастарымызды жоғалттық деп есептейік. Ал елге, мемлекетке келетін қауіп бар ма? Дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Біздің елде де, басқа елде де осындай дискуссиялар бар. Сол балаларды қайтару керек пе, керек емес пе? Әйелдер мен ер азаматтар айтпаған өзінде тіпті сол балалардың өзін қайтару керек пе, керек емес пе деген дискуссия ол тек бізде емес, басқа елдерде де бар. Ондай күдіктің болуы түсінікті. Себебі олар соғыстың ортасынан келіп отыр. Олар соғыстың жағдайында өсті. Олардың санасы біршама уланған десе де мойындауға да болады. Әрине. Енді бұлар елге келгеннен кейін елдің өзіне қауіп төндірмей ма деген. Рас, ондай қатер бар, оны жоққа шығаруға болмайды. Қаншалықты олар бейбіт өмір жағдайына бейімделеді, қаншалықты олар біздің құндылықтарды игереді, қаншалықты олар біздің қоғамға сіңіп кете ала ма деген. Біздің өмір салтымызбен жүре алады деген ондай қатер бар, оны ешкім жоққа шығармайды. Бірақ егерде осы балалар, әйелдер сол Сирияда болсын, Ирактағы конфликт территориясында қала беретін болса, бұл қауіп, қазір қайтарып келгеннен кейінгі қауіп дейдік, егер олар сол жақта қала беретін болса, бұл қауіп біршама уақыттан кейін біз үшін еселене түсіреді. Неге? Енді өзіңіз ойлаңыз. Жарайды, 400 демей-ақ қояйық, сол 30 бала. 30 бала ең үлкені 15-тен саны. Тағы 5 жыл өтеді. 20-ға атпалдай азамат болады. Үлкен азамат. Соғыстың ортасында өскен, қарудың бәрін меңгерген, қулық сұмдықтың бәрін біледі. Иә. Біздің тілді біледі. Былайша айтқан кезде. Біздің кейпімізде былайша айтқан кезде. Мысалға, сол соғыс өртінен келген, сол жақта шыңдалып келген, сол 5 жылдан кейін 20-дан асқан жігіт пен қыздар қауіпті, әрине қауіпті.
бірнеше есе қауіпті. Яғни мынау алдын алу ғой соның. Бұл шара гуманитарлық мақсатпен қара қатар біздің қауіпсіздіктің алдын алу. Ол бір бөлік. Енді тағы мен сізге айтайын. Кейбірлер маған айтады, мысалы, неге біздер Өзбекстан сияқты қылмаймыз? Неге бәрін шетінен қуып шығарып құтылмаймыз? Әрбір өзінің саясаты бар, өзінің жағдайына сай бейімделді. Біздің елде радикализм проблемасы бар. Бірақ, құдайға шүкір, біз ұйымдасқан формамен тап беріп отырған жоқпыз. Біздікі жекелеген, әр жерде, ана жерде бір-екі адам, 10 адам, Ақтөбедегіде 25 адам дайындықсыз, ұйымдаспаған, бір ұйымның астында бірікпеген, жай өздерімен автономды бірмендей радикалды ошақтардың арасында осылай тұтанып шыға келетіні болды. Әр жерде бір ошақ. Яғни біздің жағдайдағы ең ұтымды нәрсесі біз радикализмнің инсаналды формасына жол берген жоқпыз. Қандай да бір ұйым ретінде бірігуіне, ұйымның пайда болуына әйтпесе, біз оның көсемдерін ішіндегі белсенділерінің көздерін жойғанмен де ол әрбір қала беретін еді. Міне, сол сияқты, егер де 30 бала дейік, одан кейін басқа 100 бала, одан кейін тағы 100 бала, жалпы көлемінде осы 300 ба, 400 ба бала сол жақта қала беретін болса, тағы бір 3-4 жылдан кейін ол жасы өспірімдер үлкен ақпалдай жаңа азамат болады. Олардың басын қосып, белгілі бір күштер басын қосып, біздің мемлекетімізге қарсы пайдаланбайтынды кім кепілдік? Дұрыс па? Сондықтан бұл балалар мен әйелдердің қайтарылып алып келуі қауіпсіздік тұрғысынан да дұрыс болды. Біздің елде қанша дегенмен бақылауда, біздің елде қанша дегенмен олармен түрлі жұмыс жасалынды. Психологтар, теологтар, тағысын-тағы басқа. Егер қандай да бір пікір қалыптасқан болса, ана жақта өзгерту мүмкін бе? Келгеннен кейін. Өзгертуге негізі болады. Сирияда соғыс келген кейбір азаматтар бар. Олар келгеннен кейін сол жақтағы нақты әрекеттер үшін жауапкершілікке тартылып, өздерінің түрмеде жазасын өтеп жатқан кейбір азаматтардың өздерінің қателіктерін сезініп, тіпті сол түрмеде қазір басқалармен жұмыс істеуге саналы түрде көмектесіп жатқандар да бар. Рахмет әңгімеңізге. Еңбегіңізге жеміс тілеймін. Рахмет.